Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге мынандай дәмді әрі нәзік вупи пай тортын әзірлейтін боламыз. Алдымен сары май мен шоколадымызды водяная баняда ерітіп аламыз. Төрт жұмыртқа жарып, оны жақсылап тұрып миксерлейміз. Содан соң жұмыртқамызға құмшекер қосып, жақсылап тұрып араластырамыз. Шоколадты массамызды 10 минуттай кептіріп, оны жұмыртқамызға қосамыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Содан соң үстіне ұн, какао, разрыхлителімізді қосып араластырамыз. 4 пергамент қағазын формаға салып, оның үстіне бисквитімізді құямыз. Қаласаңыздар, өздеріңіз қалаған размерде қаламмен сызсаңыздар да болады. Дәл видеодағыдай 4 пергамент қағазына бисквитімізді құйып, осылай жағып шығамыз. Содан соң дайын болған бисквитімізді духовкаға 180 градусқа 10 минутқа салып қоямыз. Бисквитіміз дайын болғанша кремді дайындай береміз. Мен осындай сливки қолданамын. Сливкиді қою болғанша араластырамыз. Сливкиімізді араластырып болған соң, үстіне қант ұнтағы мен креметтіні қосып, жақсылап тұрып миксерлейміз. Креметті бөлініп сұйық болғанға шейін араластырамыз. Он 15 мм насадкаға кремімізді саламыз. Кремімізді дайын болған корждың үстіне жағып шығамыз. Дәл видеодағыдай жағылып шығуы тиіс. Осылай басқа корждарға да жағып шығамыз. Корждардың бәріне кремімізді жағып болған соң, 4-ші қатардағы корждың үстіне шоколадты ганашты құямыз. Дәл видеодағыдай шоколадты коржымыздың үстіне жағып шығамыз. Соң өз қалауымыз бойынша тортымыздың бетін безендіреміз. Торттың бетін көптеген жеміс-жидектермен, шоколад, мармелад секілді заттармен әсемдеуге болады. Мен торттың бетін құлпынаймен безендірдім. Ал осымен біздің вупи пай тортымыз дайын. Менің тортым осындай нәзік әрі керемет дәмді болып шықты. Видео ұнаса, маған лайк басып тіркелуді ұмытпа.